Ассалаумағалейкум, құрметті құлагер көрермендері, қалдарыңыз қалай? Біз Аллаға шүкір бәрі жақсы, аман есен. Қазір біздер деген жирен айғыр шырамды қарауға баратырмыз. Себебі хабар келді, жирен айғыр шырам ары беттен бері бетке өтіп келген деп, осы жерде жүр деді. Қазір соны тексеріп қарап келетін боламыз. Біздің арнамызға тіркелмесеңіз тіркеліп кетіңіздер, лайк бас, комментарий жазыңыздар, қазақша арнаны қолдаңыздар. Біздер кеттік соны. Міне жылқыға шығып кеттік. Жирен айғыр шырамды іздеп жүргенде жирен айғыр жорикті көріп қалдым. Ішінде бір бием бар. Тұсаулы жүрді, өзі тұсауы босап кеткен. Сол жүр екен, соны қарап кетейін деп, міне сіздерге көшіп жүрейін деп, мына жерде жайылып жүр. Осы жерде. Қараңыздар. Міне, мында тұр. Мына тұр. Міне. Машалла. Кей жақсы болып қойған. Мына жирен айғыр жорик. Даурендікі. Абдурахманның баласы. Так. Күй жақсы, Аллахқа шүкір. Мұның осына ақбақайға қосу керек болды. Бірақ біздер ақбақайға қосып құлындағаннан кейін қосамыз деп ойлап қойдық. Бұл құлындаған жоқ қой. Биыл қысыр қалды. Сол себептен ақбақайға бағынбай қала кетіп қалар деп, сосын қосқан жоқпыз. Жалпы, енді осы бірге жайылып жүр. Жирен айғырды қараймыз, көзге көрінген жоқ, өшелер жүрген бар. Сол қазір жирен айғыр тауып алайын шырамды. Сосын барып түсіретін боламын. Осыны үйелі көріп қалғасын сіздерге көрсетіп жүрейін деп. Сол кеттік ал. Жирен айғыр шырамды іздеп тауып алмадық, біршама жерді қарадық, және дронды да көтердік, жыңғылдың араларында тұрған жоқ. Айтқан жерге бардық, жаңа бір сағат бұрын көрдік деген жерге барған жоқ. Арқадан жел соғып тұр, судан өтіп кеткен сияқты. Бұйыртса ертең барып қарайтын боламыз. Тексеріп арқаға өтіп, сол жирен айғыр шырамды тауып, сақаумен ауырып жатқан қолында жоқ екен, және құйрықтары көтендері құйықтап отқан биелер бар екен. Соның бәрін тексеріп қараймыз, біздікілер сау ма, аман есен ба деп, құлындары бәрі түгел ме екен деп, сол алыстамаңыздар, лайк бас, комментарий жазыңыздар. Бұйырса ертең шығамыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыздар? Бүгін келесі күні жылқыға шығып кеттік, жирен айғыр шырамды тауып алу керек, соның бәрін санап түгендеп, соған шығып кеттік. Ал кеттік ал. Машалла, жирен айғыр шырамды тез таптық. Келіп тұрмыз бұл жерге. Бұл жақта жүр қазір. Жан жақта шашылып былай жүр екен, айналада жылқы жоқ. Соны қазір қарайтын боламыз, түгел ме, не істеп жатыр екен. Сол қазір қараймыз бұйыртса. Міне жирен айғыр шырамның үйірі. Мынақтар құлындар ұйықтап жатыр. Жан жақта шашылып жүр. Бұл жақта бәрі. Қазір қарайтын боламыз, тексеріп. Үркітпей, не істемей. Құлын түгел ме екен. Так, осындай жағдай. Жаяу жүріп қарап, бұла қарасам, мына жерлер құйрықтары таза, құрттамаған. Машалла, олар құлын тұрды ғой. Машалла. Құлын үркіді, қашты. Бар құлын. Так, неше құлын? Бір құлын, екі құлын, үш құлын, төрт құлын, 5, 6, 7 құлын. Бір құлын қайда? Так, жатыр екен мына жерде. Біреу, екеу, үшеу. Біреу, екеу, ана жақта жатыр бір құлын. Үшеу, төртеу, бесеу. Кетіп жатыр.
6, 7, 8, мына жерде 3 қол кетіп жатыр. Машалла. Так. Үлкендерден 1 бас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 бас болып жүр. Негізінде менің басым 15. Бір тай байтал қосылып кетті. Партизде Серік деген кісінікі. Бұйыртса қамалған кезде алады. Әзірге жүр бірге. Қарап баттым, жағдайда жақсы сияқты. Ешқандай жарақат құрттап отқан жоқ. Дәл жақындап қараймыз. Айғырмен тұр, жирен айғыршырам. Күйі жақсы. Мен қозғалған соң бұлар да бірге қозғалып тұрған. Тек қана қосып кеткен байтал қайда екен. Күн ыссы бізде. Бұйыртса қамайым. Бұйыртса бұларды қамаймыз да. Иншалла құлындарға ен салып жүру керек. Ен салынған жоқ. Ертең бөгелек кезде қиын болады. Бөлініп кетуі мүмкін. Сол кезде құлын іздеп жүреміз ғой. Сол бұйыртса ен салып жүру керек. Құлындарға іштеріне құртқа альбендо салып жүреміз да, білмеймін, көреміз. Қара жатамыз. Мінекей атымыз сол. Бұйыртса жақта тұр. Айналада жылқы жоқ, өздері жайып жүр екен. Мына менің ауылым, ар жағында жапырақ. Соның ар бетінде жүр ғой. Мына Өтештің ар бетінің кезінде Шымбат деген бізге жиын болып келеді, сол кісі алып еді. Міне содан мен алдым, менің ерімді қосып жүрді. Мынау екеуі де соның баласы, қыздары. Машалла. Өзі қора кіргісі келмейді, андай шошаң тентек болып келген. Машалла, үшеу бірге жүр. Аллах берекесін берсін. Машалла. Так, қосып кеткен байтал қайып қалды. Және тұрды. Мына осы шамал жел соғып тұр бізден арқадан. Күн ыссы, бірақ желмен андай жақсы болып тұр. Жел естіліп тұр ма, сіздер естіліп тұрған жоқ па? Иншалла. Бәрін қарап тұрмын. Вроде құттап атқан ештеңе көрінбейді. Аман есен бәрі. Осы жирен айғыр шырамды қойған. Нұрлыбек деген бауырымыз Сарка. Айғырды алып атқан кезде бетінде шырам болды, сол шырамды атап жүрді. Солай кетті. Мына жерде ұрғаштай өзіндікі төртеу бас жүр. Бұйыртса Ақбақайға қосатын. Осының ішінде жүр, бұйыртса Ақбақайға қосамыз. Машалла. Міне қосып кеткен ұрғаштай. М8 жасы бар. Бізде қарамайды дейміз әжеде. Сол айналада жүр. Бәрі түгел, Аллахқа шүкір. Міне Аллахқа шүкір, бәрі түгел. Осы үйірді қарап, тексеріп кету келдік. Жалпы күн ара қарап тұрып көн негізінде. Кей кезде еніп қаласың, кей кезде шықпай қаласың. Көбінесе дронмен қарап алам. Қараған кезде де неге ютубқа видеоға түсірмеймін. Бір нәрсені түсіре берсе қызық емес деп өзім ойлаймын, қызық емес сияқты. Андасында түсіп тұрам осылай, бірақ мен шығып тұрам жылқы қарауға. Сондай. Осындай форматта сіздерге видео ұнай ма? Жалықтырып жүретін сияқты. Сол, былай енді
бұғалы лақтырып жылқы ұстап құлатып жатқан кезде моменттер күшті ғой негізінде. Бірақ көбі жылқы түсіретін адамды осындай вариантпен түсіріп жатады ғой постоянно. Бірақ адамдар қарап жатады, соны ұнайтын болар енді деп ойлап тұрмын. Мына жаңағы нудың бер жағында ажы табырамды бастық біздер. Көп жайып жүрмеймін қастарымда негізінде мен. Машинамен келіп қарап кетемін или дронмен. Дронды да көп ұшырғым келмейді, ерінесің көп ұшыруға қазір. Бәрі басында күшті ғой. Артынан уже қызық емес болып кетеді. Иншалла. Орғаштайларды да іштіне құтқа укол салып жүреміз ба, альбендол салып жүреміз ба, іштіне білмейді соп көреміз. Бұйыртса осы жерде жақын жерде жайылып жүр. Көп алыстамайды, алдында судан өтіп келген. Қайтып 1 сағат ішінде өтіп кеткен ары өткен. Билайм вышка көріп тұрсыз ғой. Осы вышканың қасында жүр деп айтты. Барғанда уже өтіп кеткен ғой. Міне осындай шағын видео. Сіздерге ұнап жатса лайк бас, комментарий жазып қолдап отырыңыздар. Сіздер қолдамаса кім қолдайды? Осы қазақша түсінетін адамдар қолдайды енді. Просмотр бар, бірақ лайк аз. Лайк басып қойыңыздар. Лайк бас, комментарий жазыңыздар. Мысалы 5000 просмотр болса, бір 250 лайкта. Олай қалай сонда? Неге олай? Лайк басып отырыңыздар, қолдап отырыңыздар. Баршаңызға ассалаумағалейкум, аман кездескенше аман болыңыздар.